Сәлем, кішкентай бүлдіршіндер, қалдарың қалай? Мынау Бек мырза Лайф, оның әкесі және мен. Кел. Біз сонымен бүгін каналымызды бастаймыз. Біздің каналға қош келдіңіздер. Біздің каналдың аты Бека Лайф. Әдейі кішкентай бүлдіршіндер арналған бұл бағдарламада кішкентай балалардың эмоциясын тексереміз. Так, сонымен бүгінгі бағдарламаны бастау үшін біз жұмыс орнынан осы Бек мырзаның әдейі подаркасы бар. Сол подаркадан бастаймыз, бұйырса. Опа! О, Бек мырза, қазір подарка көреміз. Ашамыз ба? Не бар екен ішінде? Не бар екен? Так. Как? Ноги. Машинки вафли. О, О, мхм. Кел. Әкенің жанына бара қал. Тағы не бар екен, кәні, көре ғой. Так, мынау енді бүгін бірінші подарка. Кел, салам. Ішінде обзор жасап жүрсей. Қандай? Конфет қана, иә? Не бар екен? Печенье ма? Контик тик. Мына чупа-чупс. Несі екен енді, көрейік енді. Келесі. Чупа-чупсын ашып берші. Чупа-чупс, чупа-чупс. Қандай, қалай? Чупа-чупсымызды ашып бер. Так, Кәні, чупа-чупсын көрсетші. подарканы жібер. Иә. Келесісін ашамыз. Шетке қарай бара сал. Аха. Так. Енді қазір, достар, екінші подаркамызды көреміз. Біріншісінде бізде көбінесе конфеттер шықты. Осындай. Ал екінші, Бек мырза, қара. Екінші подарканы қара. Бекмош. Бека. Бек мырза. Қара, вау, ән. Қарасай. Мында қара. Аяққа киімдер шықты. Аха, бөпеге береміз дейді. Бек мырзаның қарындасы бар. Шоколадтар. Так. Балаға тура келетіндей. Бұнікі үлкендеу екен, иә, шоколадтары. Өте жақсылау. Так, оны нетеміз. Естеріңізде ме, бұрында бізде не болатын еді ғой, ішінде фрукты, сондай үлкен үлкен, жаңа жылды асыға күтетін едік. Қазақстан. Қазақстан шоколады. Қазақстан шоколад. Өзім жегім келіп кетті ау деймін, иә. Дәмі қандай? Екеуміз жарысамыз ба? Мынау не дейді, нені көрсетіп тұр? Киндер ма? Мынаның ішінде ойыншық шығады екен ғой. Кәні, қандай ойыншық бар екен ішінде, обзор жасап жүріңдер. Казахский ойыншық. Не бар ішінде? Шоколад ол. Шоколад ол. Бәрі шоколадтар. Аха, біздің Бек мырзамыз чупа чупс жақсы көреді өте. Вау, Бек мырза, қара, үшінші подаркамыз. Қане, ашып көрейік, ішінде не бар екен. Кәне. О, киндер, қара, түсіріп алдың ба? Кока-кола. Жарқын өмір сүр дейді. Ішінде кола салып қоятын болған ба? Мен бір рет көрдім. Неше жыл болды. Былтыр кола. Иә, былтыр болмады ғой. Кола бір рет. Кока-кола де. Сок тұр ғой ішінде ше. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту дейсің ғой. Так, енді, Бек мырза, қайсыдан бастаймыз? Қайсынан бастаймыз дегенде, бәрін жейін деп жатрсың ба? Кәне. Не бар екен ішінде? Қайсы подаркада көп шықты және ірі? Подарка ең жақсысы мынау шықты. Ішінде саған кола құй дейді. Негізі коланы біз көп бере қоймаймыз балаға, анда санда ғана. А, жоқ, көрдің ба, сок ішемін дейді. Ішесің ба? Сок ішесің ба? Так. Баланың реакциясын көрдіңіздер. Сонымен, сіздердің де подаркілеріңізді күтеміз. Қандай қандай подарка? Қазір жаңа жыл мейрамы, көбісіміз осындай подарка алып жатырмыз жұмыстан. Біз сол подаркаға обзор жасайын дегенбіз. Осы, міне, подаркілер көбісі конфет екен, иә. Ішінде ешқандай фрукты шыққан жоқ қой. Так, үлкен үлкен шоколадтар екен. Бұрындары әйтеуір ішінде фрукты и үлкен үлкен шоколадтар шығатын еді ғой. Екеуі мені қызықтырып кеттіңдер ғой. Ух ты, екен. Не жеп жатсың? Кәні, көрсетіп қойыңдар. Барни ма? Бар, өте керемет негізі, жақсы. Балаларға жақсы. Бірақ та балаға көп тәтті бере қоймаймыз, өйткені тісі құриды. Сол жаңа жыл болғаннан кейін, жаңа жыл келе жатқаннан кейін беріп жатқанымыз ғой. Натурмен сен өзің бүкіл шоколад жеп қоятын сияқтысың ғой. Біз өз отбасымызбен сладкоежкамыз. Бек мырза Дән жейміз екі мынау. Зерттеп жатыр. Мм. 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 Сок ішіп қойыңдар. Жылы ма екен? Біз міндетті түрде мысалға, балаға ішетін сок, су алған кезде дәмін бірінші өзіміз көреміз қандай екенін, содан кейін бірақ балаға береміз. Өйткені қазір, мысалы, осындай андай соктардың ішінде бір не шығып жатыр дейді ғой, андай көгеріп деп. Сондықтан біз бірінші өзіміз дәмін көреміз, салқын, жылы, дәмі қандай екенін. Аша алмай қалдың ба? Жоқ, ашамай қалдық қой. Қазақбайский вариант немен аштың ба, не істедің? Опа. Иә, ана құйдым. Ана кола дейді. Так, енді не жесек болады? Так, не жесек? Осындай көп кезде не жейтінін білмей қаласың. Сол кезде бәрін жейсің. Так, не бар екен мына жерде? Киткат тұр екен. Так. А, мына нені ашыңдарсай, цветпен таныстырып как раз. М? Мына, аты қалай еді мына? Не берсін? Аха, соны ашып, как раз балалар, кішкентай балапандарға нені де көрсетіп, қандай түс деп ше. Бекмырзаның любимый шоколады. Қандай? Қоңыр. Қара емес па? Дәл. Қоңыр. Қоңыр. Енді бас татып жей басын. Өзің де же. Сары. Сары. Жасыл. Жасыл. Салма. Ая. Қандай? Қоңыр. Қоңыр. Үш ақ түс па? Бір сары шықты, иә, сосын. Көк. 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 Көк де, Бекмырза. Көк. А. Ой, білмеймін енді, қазақша қалай, сарғыш па? Морковный цвет. Морковный цвет деймін ғой. Келесі айта берсей. Сарғыш, короче. Морковный цвет деймін. Сәбіз цвет. Аха, сәбіздің түсі. Так, міне. Басқа қандай түс бар екен? Қызыл. Қызыл де. Қызыл. Қызыл. Ана түсіне тұрып қалды. Түсіне тұрып қойма. Жеу енді. Әкел. Сал. Бізге бір салфетка керек болып отыр. Бізге бір салфетка керек болып отыр. Қазір. Я, алып кет, алып кет, алып кет. Қазір әкеліп беремін. Отыр, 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 алып кет. Аа. Олар эмоциясын көріп отырсыздар ма, қандай болды? Так. Енді бұл енді бізде ашылып жатқан қазақша бірінші программа. Көбісі шынайы нәрсе, эмоцияны қалайды да, біз шынайы эмоция жасап жатырмық. Бір дубляжбен сразу шынайы эмоция жасап жатырмық. Ешқандай несіз. Балам не жеп отыр? Енді сіздер өздерің арға астына комментарий жаза бересіздер. Біз ақырын ақырын ойыншықтар, нелер қоса береміз ақырындап. Аха, әр Онымен шектеліп қалған жоқ біздің неміз. Ақырын ақырын сіздердің сұраныстарыңыз бойынша, тапсырыстарыңыз бойынша, кішкентай балақайлардың, әсіресе кішкентай балақайлардың тапсырыстары бойынша және де оның ата аналардың тапсырыстары бойынша осындай эмоционалдық бағдарламалар түсіруге әрқашан дайынбыз. Сіздерден жақсы комментарийлер күтеміз және де Біздің шынайы эмоциялар шығаруға дайынбыз. Қазір Иә, біз біздің каналға подписка жасап кетіңіздер, лайк басып. Каналымызға прописка жасап кетіңіздер және де осыдан кейін Подписка де, прописка дедің сен. Прописка жасап кетіңіздер. Ей, подписка. Подписка жасап кетіңіздер. Прописка жасап кім тұрғызайын деп отырсың? Подписка жасап кетіңіздер. Осыдан Лайк кейін басып. Лайк басып, Каналымыздың ары қарай дамуына көмектесіңіздер. Каналымыздың ары қарай дамуына көмектесіңіздер. Енді бұл енді өзім, мысалы, қанша дегенде бірінші бағдарламам, енді шынайы болғаннан кейін біз бірінші бір ақ дубляжбен түсіріп жатырмық. Иә, му дейді анау. Му, давай, кеттік. Достар, бұл біздің, яғни шынымен де алғашқы видеомыз отбасылық. Алла қаласа, бұдан да жақсы контентте, жақсы видеоларда түсіреміз. Тек қана ішіп жеуді емес, а ойын, баланы дамыту, және балаға арналған канал. Бізді аптасына бір рет әзірше видеомыз шығып тұрады. Бір айда төрт видео, бес видеодан салып тұрамыз. Соны мұқият көріп, кәні, не жеп Бұл енді жатсыңдар? бірінші бағдарлама болғаннан кейін осындай эмоциялық арқылы Иә. түсіріп жатырмыз. Жаңа жыл мейрамы Да. келе жатыр. Қазір осыдан кейін біз өзіміздің шынайы балаларды ойнау әдісін көрсетеміз, қалай ойналатынын. Ойнағанда өзің қатты ойнап кететін сияқтысың ғой. М, м. Иә, осы Келесі міне. бағдарламада бізде краска, красканың қазақша цвет, цветпен ажыратып ойнаймыз балалармен. Сондай талпыныстарға, кішкентай балаларға қатты қатты сұраныстарға ие болатын ойыншықтармен ол Иә, ойыншықтарды әр бағдарлама. ақырын ашып Бұл баланың эмоциясына байланысты ойыншықтарды да ойлай бастаймыз. Достар, бізбен бірге болыңыздар. Біздің каналдың ары қарай дамуына үлестеріңізді қосып жіберсеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді. Подписка жасап, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Не жесек? Ал біз болсақ, әрі қарай жұмысымызды дамытамыз, каналымызды әрі қарай дамытамыз. Ішіне осымен тоқтап қалмаймыз. Эмоцияға келтіруге тырысамыз бүкіл нәрсені. Барлығы шынайы эмоцияда баланың, не только баланың, Наурыздың да эмоциясы. Біз өзі эмоциональный отбасымыз. Ең бастысы, сіздерден қолдау күтеміз. Бізге подписка жасап, лайк басып және де достарыңызға көрсетіп, біздің каналдың ары қарай дамуына үлес қоссаңыздар, сіздерге көп алғыс, рахмет. Міне. Бек мырза. Келе, пока, пока дейміз. Пока, достар, дейміз. Бар, қуан, бітіріп тастадың ба? Маған қалдырмай. Пока, пока. Пока де. Пока. А, кел, былай тік, тік, ей, келсей, былай тік. Ә. А.